Al жигиттер. Айттым, не дейін, жалғамақтар емеспін ғой үйім. Дошылатып айтар егер рас болса, мен сендерді қайра үшін сөгейін. Білемін, шеттеріңнен арқалысың да болсын. Бұл сөзді айту өзіме де ауырсын. Бірақ, әтқыз басқа жібермейді намысым. Себет маған, себет маған, барлығында бауырсын. Ей замандас, мен батырмын деп кеудеңді қағасың. Ойламай-ақ өз еліңнің шамасын, сондықтан да беру қиын емес қой, бойыңдағы батырлықтың бағасын. Ей, бабам батыр болып өттеп жүренбе, жетімде де жет ата бар бұл елде. Өткендердің ерлігіне тығылмай, өзің ғана ерлік қылдың түгенде. Ей, мен айтайын, сенің бабаң сенің батыр болған жоңарға қарсы шыққанда, атаң сенің батыр болған берлен сонау алғанда, ағаң сенің болған батыр ауғанға сонау барғанда, ал сен, сен туысың мен бауырыңды тепкілеп, жақыныңды жек көресің жауданда, содан кейін батырмын деп шығасың атама боп алақандай албанға. Батырсынып, шаман келген жерде ғана шалқақтап, арлы, берлі, талтаңдайсың талтақтап. Бірақ, қалтаның мен мәнсаптыны көргенде, жымиясың жан-жағына шалтақтап. Айыра алмай досың менен қасыңды, жүңгілесің бос есіріп тасуды, ұлтың үшін бірде бір шей сындырмай, құлқың үшін бәскеттіктің басыңды. Жұдырыңа жеті жұртты қаратып, мәз боласың қазақ бетін қанат. Е, мойындашы замандас, шекте. Қанша талай қазаққа би билеттің, ән салдырдың, бишараны братишкеге тарат. Шетерен батырмын деп сағынама, өз өзіңді құр бекерге алдама. Батыр болсаң мына сен, мына мен, бәріміз батыр болса қазақ қызын алам деп қарақтай берілмейді ау жарнама. Батыр болсаң, батыр болсаң, бетсіздерге бүкпеседің беліңді, бейбіт күнде атқызбасың еліңді, келімсектер тартып алып кеніңді, сүнді түзді, баспасын жерінді. Эх, қайран бабам, батыр бабам, қасқыр болған абадан, ал бүгінгілер, мұна сен, мен, бәріміз, ит, бірін-бірі талаған, әл жеткен адамдарға қабаған, баймырзаның аяқтарын жалған. Жоқ, жоқ біздерде сабырлықта кеңдікте алаш айтқан бір сөзге мән бердік пе? Ер азамат сыналады ерлікте, ал шын ерлік сыналады ерлікте. Солай бауым, доғарайық қартылды. Сен ойламай, кім ойлайды ұлтыңды? Жолымызды жау кеспесі үшін біз. Бірігіз қайық қолымызды.